Енді біздер дейтін мына автоматты оқтап көрейік. Так, бұл автомат қандай қандай екен, а? Жа, атып көрейін ба? Так, атайын. Аа! Басым. Ей, болып қалды екен. Bak бөлейін. Деп ойлап Бекер аттым ғой мынаны мен. бір жерде болды. Мен мал аулайын ба деп бір атып Ана жерде көріп едім. жарып тұрып кеттім. Ема. Мен мылтықпен бастарын атып тастадым. Епа. Ой, ойбай, суға түсіп кеткенше. Ой, бля. Епа, біреудің дауыстары естіліп тұр. Мынаны тәуір ма? Тәуір. Лазер тәуір. Автоматтарым түгел. Оқтарым түгел. Бару, атам, Парашютым бар. Кім келе жатыр нахуй? Ей, сен кімсің? Ей, қолын көтеріп, А. бытшын шығарамын. Ей, сен кімсің? А, парашют ұстап алайын. Ей, жабы аузыңды. Ебать, нахуй. Не істеді мынау нахуй? Кімсің сен? Ебать, нахуй. Менің автоматым білмейтін нахуй. Е, менде нахуй дигл бар, е, көтің қыса ғой. Мылтықпен басын шаш жүремін қазір. Е, маған болады деп қалдым әне. Ей, менде өртейтін бар. Жабы аузыңды. Мылтық қой. Кімсің сен? Тоқташы, алып кел тұршы. Тоқтар сен біреумен. Чё-то Ей, неғылсың а? Ей, сен ба? Е? Ей, басың шешей. Ей, не? Сен берген Не бағана мына клавиатура тұр басыңда? Не мына клавиатура тұр? Қоранып жүрмін. Е, алынбай жатыр басымнан. Е, не болды? А, ой, сен ба? Мен беріп қойдым саған бұны. Есімнен шашып кетті. Мына оқтау алмайды, оқтау алайыншы. Мә, мен қалай кетемін деп сені алдап едім. А, мал аулап қайтайын деп едім оны. Атып қалып едім, мына жерде дейтін бір парс етті, жарылып кете қалдым ғой. Айтпақшы, мен видеоны бастайын. Хей, бәрін сәлем, достар, сіздермен бірге мен Мирас KZ. Бүгін біздер дейтін Майнкрафт ойнайтын боламыз. Менің қасымда бүгін Расул. Кеттік онда үйге. Қазір жаман жарылыс болды бағана, өздеріңіз көрдіңіздер. Е, кеттік үйге барып. Ух, мынау не деген қандар? Ебать, қаным аққан ба не? Иә, қандар жатқан. Кеттік онда. Мен мылтық Епа. алып алайын. Алдымыздан біреу шығып қалыпты. Енді мылтық бар, кеттік. Менде де бар. Е, пистолет алып жүрейінші. Так, ей. Ә? Так, мен РПГ-мді алып алайын қазір. Сен қарасай маған. Күте тұр қазір. Менде эмоция бар еді, эмоция қашып жоқ болып қалыпты. Менде эмоция бар. Так. Е, қалай сен маған, аға? Е, е, бірақ ше, бір жағынан жүрейін. Түсіп кеткенім ше. Е, құтқар, е. Ойбай, мен түсіп кеттім. Е, бәсе, кеттік. Қарасай. Мә, Кетті онда. Мен Ютуб хаусқа барайын. Е, кеттік онда Ютуб хаусқа. Е, Так, біз Ютуб хаусты бітіріп қалдық та ше. Аха. Е, мен Ташкентке кеттім, давай, короче. Так, достар, бүгін біздер дейтін не немізді, Ютуб хаусымызды бітіріп қалдық, кішкене қалды. Мен Ташкентке Мен аралап, мен Ташкентке барып Хакемді алып, мына жердің бәріне қойып шығайын, мобтар шықпас үшін. Ай, бой, ай. А. Так, достар, мына жерге бәрін қойып шығу керек факелдардың. Е, так. Достар, мына қара ящикке мән бермей ақ қойыңыздар. Бұл жерге ана зомби житель келген еді, соны емдеймін ба деп ойладым мен. Келесің ғой, не иіс деп кетесің ғой. Бля, не иіс мынау? Сен видеода отырасың ба, давай? Иә. А, Сен айтқаныңды істеп. Достар, мен ауырып отқан шығармын, бірақ көп отырдым мына жерде. Ой, жоқ. Сол үшін кешіреміз. Кеттім мені. Ай, еп. А, басым. Еба, мен фабрикам қапты ғой, фабрикам. Машинам өртеніп кетті ғой. Деп мініп кете салайық. Жоқ, машинамды әрең өшірдім. Так, мынау қасында ма? Так, мынау қай жерде жүр өзі? Мына мосттың қасында емес па? Мостқа барып қайтайын мен онда. От болып жатқан жерде. Мостпен бара жатырмын. Ей. Е, мынау немене алып жүр? Мен РПГ-ні білмейсің ба, не? Ей, қойшы, бірақ жарып жіберемін қазір. Деп атып жіберейік. Ол өртеніп жүре береді осы. Мә, мен фабрикама бір кіріп шығайыншы. Ай, фабрикамда қалыпты ғой. Ема, киім бояғандарым бәрі зая кетіпті ғой. Бля, мен қазір досым шақырып келіп, осы жерден киім таңдатпасам болмайды ана. Қалай болсын? Киім беру керек нахуй ініме. Ойбай, мен досым деппін ба? Досым деппін ғой мен. Ініме. Планым бәрі құрды. Ей! Ей, мына не істеп жатыр? Ай, бұл Ей, жүгір. А, әрең жүрмін. Ей, тауық батпасай. Бұл Епа, мына шахтаға құлап түскенсің бе, інім? Інім, ей. Не болды? Не оянбасаң, мә, ей. Ой, Е, маған дым болмады. ей, чё там? Ей, не істеп жатсың бұл жерде, ей? Түсіп жатырмын. Көріп тұрып, көріп тұрып түсіп жатқан жүр үйге. Қандай Қайда жүр? кеткенсің нахуй? Машинам неяқта? Похуй. Өртен деп жатыр. Похуй, өртенсе өртенсін. Е, Ташкентке барып келейінші. Одан әрі. Ташкентке барып келемін. Қаламен жүрсе, Ташкентке барайын деймін. Алдымнан ит шығып қалады, бұрыламын. Мотормен жатсам, короче. Өртеніп кетті машина, енді күйді де қалды, кетті енді машина, не қыламын. Е, мен короче ше, мен миымды ашпай, мен суға бір түспесем болмайды, түсті басым қан оп, ай, түсейін. Күшті болып қалдым ғой. Так, жүгіре алатын шығармын, иә? Секіре аламын. Е, мостқа бір нормально. айналып қайтамын мен, ә. Бағана жаман құладым, бағана жаман ат жердім. Бекер ат Мына жердім. жерде екі машина тұр екен, сол біреуін алып қайта саламын, маған бәрібір. Е, менің машинамда ма, ей? Жоқ, мына жерде бір. Айтпақшы, менің машинам қайда жүр? Е, сенің машинаң гаражда тұр ғой. Есіктің басындай. Е, қаше. Е, короче, Есектің машинамен басындай. тұрасың ба? Есектің басындай деген сен ғой. Атаң басы. Е, ба, мен мопедімнен, қызыл мопедпін. Е, қызыл мопедмен тұр екен ғой. Қызыл мопед, о, қалайсың мопед? Деп парашют қолданып қалайын деп едім. Мостқа барып қоймасам болмайды. Е, ең бастысы мына мопед, ей, мына мопедтің тормозы жоқ қой. Опа деп түсіп алайық. Е, мостта, е, мен пиздец болып құлайын да суға. О! Е, мына мопедтің тормозы жоқ қой. Мопедтің тормозы да? Так, жүгіреміз, жүгіреміз, секіреміз, секіреміз, секіреміз. Мопед пиздец болады. Мынау қай жерде? Өзі кеттім мен нахуй. Мостқа келсін сен бірінші. Сахара. Сахараға барып қайтпасам, Сахараға да бір. Сахараға да бір. Достар, так, мейірім кеп тұр. Ой, машинам тұр екен. Ой, мен немене алып шығып кете бердім? Біз ойнап отырық, ай, видео түсіріп жатырмын. Мешать етпе. Так, менің қасымда мейірім келіп жатыр. Дым істеген жоқпын. Так, достар, мен так Сахараға бір барып ремонттар істеп қайту керек еді. Мен мынау Мостқа келсең пиздец боласың ғой сен. Менің қасымда бәрін не істеп отқан, қай жерде отқанын айтып отыр да ше. Сзади. Е, қалай істедің, маған істеп берші, заебал болып кетті ғой. Ой! Жолдан шығып кеттім мен. Опа, түсіп кеттім. Ей! Түрің құтқар мен. Ой! Е, қайсысы сен Что-то істеп мықты болып жатқан настройкадан осылай? Видео деген бар. А? Видео дейтін бар. Осы мынау ма? Видео дейтін аста астыға оқып істесе оқып. Видео деген ба? Режим емес па мынандай? Режим емес ондай. Видео, видео, кан видео. Астыға түсе берсең табасың. Так, мына Монитордың суреті тұрады да. Монитордың. Ой, әке, ой. Қайсы, скорую руку ма? Ей, да ана. Ну? Там. Жоқ. Ой, екен ғой. Е, ба, бәсе. Таппай жатырмын бағанан бері. Е, мен машинам жүрмей қалды. Деп отырып аламыз. Мила, мила, короче, бәріне сәлем. Е, Бәріңе сәлем деп қой. Машинамда. Ей, мен қақып кеттім. Қағып кеткен жоқпын деп. Мә, мынау алдын көтеріп кетеді екен да. Мынаны қарасай, мынаны қарасай, мынаны қарасай, алдын көтеріп кетеді. Майнкрафт точно Алдын көтеріп кетеді. қуды менде. Майнкрафт қуып жатыр, долбан. Долбан. Иә, о, долбоеб. Мал шығып кетті менікі. Ой, әке. Майнкрафттан шығып кетті. Әкешім десей, мынау мінбей жатыр мынау. Е, мен Так, басынан мен түсемін да. короче, О, бәріне шығып сәлем. кетті. Бәріңе сәлем деп қой деп па. Сұр, светлый, серый. Так, біз бетонды алып жөндей саламыз. Бұл бізге нифига не емес. Ай, ема, мына видеоның алдында ұялмай отырып боқтап жатыр мынау. Маған Не? похуй. Деп қой, иә. Е, сол жерге бір бәле соқпақшы, бағана мопедпен, двухсоткамен кам Міне алмай жатырсың ба? Келіп. Білем, мен де құлап түсіп жатырмын. Аңқылдап қалдым. Мен де міне алмай жатырмын. Быт болып құлап жатқанда сен болсаң мост істемегенсің дұрыс. Е, мост деген дұрыс істеу керек қой. Еліңдер құлап дұрыс істемейсің бе? Дейлендердің не қатысы бар? Мен олар нормально істейді сенен қарағанда. Кірдім мен. Нормально, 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 нормально. Е, менде жам жоқ тұр, Нормально. сенде жам жоқ тұрған жоқ. Нормально, жаңбыр жауып тұрған жоқ, нормально. Менікі мына любойнікі. Ей, құру. Е, сен қасыма отырып алайыншы, братан. Е, қоя тұрса, итеріп бара жатқан несі мынау? Итеріп өліп бара жатыр ғой. Тігілің тің, тігілің тің тің, тігілің тің, тігілің тің тің, тігілің тің, тігілің тің тің, тігілің тің тің тің. Мә, мына мост дұрыс емес. Че? Тіңілің тің, тіңілің тің тің, сіңілің тің. Қазір құлап өлемін мен нах. Тіңілің тің, тіңілің Я, тің тің. мен құладым. Хорош, тіңілің тің, тіңілің тің тің. Тіңілің тің, тіңілің. Қарсы алдын көтеріп кетеді. Сен ютуб Алдын көтеріп кетеді онан қарсы. Сен ютуб хауызды бір келіп қарап қойшы терезе жағына. Мен күшті нәрсе істеп біттім. Не жасап кеттің? Қарасай, мына жеріне келіп қарап кет. Сол кезде көресің де бәрін. Сен телефоныңа қараймын. Ба десем, мынау уже құлап өліп жатыр ғой. Былай кеттім мен, мына сахараға былай барамын мен. Өлдім мына мосттан. Дұрыстап жасау керек мост деген. Сахараға былай ақ бармайын ба? Үй жаққа келші бірінші. Сахараға былай ақ бармасам. Қаяққа барды? Мен бас сахара. Ой, мынау шахтаға түсіп барады Сен ғой. ше, бері келші мына жерге. Мен машинамды шығарып Мінекей, мен осы жерге дейін, сахараға дейін жол істеп мост жасасам, ал бұл мост, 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 мост болса, дымға да істемей, дымға да керек емес, құлай бересің де мопедпен басқа. Қалаға барып қайту Ештеңе керек еді ойламайсың. бір ше. Дұрыс айтасың, қалаға бір бару керек, қалаға бір бару керек, бірақ ол жерде біз қосыла алмаймыз. Иә, бір дұрыс қала керек бізге. Сен келші мына жерге, долбан. Ам болып жатырмын мен мына жақта. Мен қазір қысқартылған жолмен келе жатырмын. Е, мынамен ойнау мүмкін емес е. Я шы, машина, ёптігітіктің машинасы. Шық нахуй, өлтіремін сені, машина, бля. Нервыма тидің, ол оқ. Бітіп қалды. Ой. Ай, ёп, иттің ғана баласы, бері келші бері. Видео третьего лица, сзади емес, от первого лица. Де, сен мынау суға құлап өліп жатыр ғой, мынау суға құлап жатыр ғой, мынау суға құлап жатыр ғой мынау. Қаяқтасың? Мынау суға құлап жатыр ғой мынау, суда жатыр. Суда жатыр. Қай жеріне кетіп қаласың? Е, мынау суда жатыр мынау. Е, мынау суда өліп жатыр. Мынаны қара. Ой, иттің ғана баласы. Мынаны қара, мынаны қара, астыға қара. Қарадым. Мына машина өліп жатыр байғұс. Өліп жатыр, Байғұс. Байғұс. Е, қаяқтасың, шақырсыз? Е, мә, ана машинаға көмектесесің енді. Кіріп кеттім үйге. Сындырып тастадым машинаны. Ей, ашылмайды екен мынаның Е, қара. біз баймыз ға, машинаны опырамын мен. Маған похуй. Моторикл. Бұтыла берсін. Не қылайын мен оны, Не ол? көрмеймін. Османбек дейтін бір фильм. А, білемін. Моторикл. Моторикл. Plane spawn. Plane spawn. Болсын, төбеге қарап тұршы. Ой, Ра-ра-ра. қарасай, төбеге қарап тұр сен. Моторикл. Е, төбеге қарап тұршы. Сол төбеге қарашы. Ой, салют екен білем. Папа. Көпен. Папа, сен жақсы көретін түс болады қазір. Қарап тұрсаң. Е, қарашы. Green, red, blue. Е, машина алып келесің, короче, құттықтаймын. О! Спасибо. Брат. У, хорош. Оп. Так. Жөндейік, иә? Жөндейік мынаны. Мен машинам. Қазір, достар, күте тұрыңдар. Так. Сен туған күніңе, короче, сен туған, е, бүгін анаң туған Болды. күні ғой. Е, мен оған жас дастархан жайып қояйын ғой. О, а? Е, ебать, зомбилер қаптап кеткен адамдардың шанам бесін жепті. Еба, Крипер осы машинаға нахуй. қонақ. Е, өле. Е, камиланың шашам. Е, өле, өле, өле. Еп. Е, итті ана балдар, а. Е, үйге қарап жүрмейміз ба, е, өзі? Үйде Білмеймін, осы үйде болмаймыз ешқашан. Мирас. Мына адам немене? Ассалаумағалейкум. Ай, Bir келген мынаның бәрін өлтіреміз. Артқа қайтамын ғой деймін мен. А? Че-то ше, артқа қайтамын ғой деймін. Не үшін? Че-то мен үйге қайтамын ғой деймін, иә? Е, мына ұрмайтын бар екен. Үйіңді ойламасаң, анаңды ойла деген бар. Ей, еп, Ойбай, анаңды ойламасаң, үйіңді ойла дейді. Деп өтірік пере бересің ғой, короче, деп. Е, короче, төбеге балконға бір жасап жүремін мен, ама жоқ. Балкон жоқ қой? Е, е, үшінші этажға жасап жүремін, ама жоқ. Ей, балкон істеме, үшінші этаж Мейірім мен Іңкәрдің, ой, Мейірімнің бөлмесі. Ашық ашық жерге бір не жасап жүремін деп. Бір дастархан жайып жүрейін. Ашқарақ. Е, жоқ, мен ашқарақпын. Е, короче, мен саған Деп істей алмай қаласың қазір, мен пранк екенін біліп қоямын. Деп келеміз да. Сен пранк істейтініңді айтпауың керек қой негізі, пранк істесең. Е, короче, Ой, есіктерін жауып қояйын, иә? Ей, есік жабыл. Ей, есік жабыл, жабыл есік. Есік. Жабыл. Ей, жабыл. Ей, жабылшы, ей, жабылшы. О, не деген торттар мынау. Мынаның бәрін жеп тоятын сияқтымын ғой мен бүгін өткен. Е, анаң туған күнде. Мынау неге жабылмайды? Мына есік неге жабылмайды? Далбан да өткен далбан ғой. Далбандар болып қалған сондай далбандар болып. Ой, ёп. Қазір Ой, боқтап ой. жүремін. Е, мынаның бәрін ням, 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 бәрін жеймін мен, аш қарақпын. Сен бал не жаққа кеш, үшінші этаж жаққа. Өліп жеп жатырмын мен мына жерде. Е, мынау дәмді ғой, е. Неге дауыс шықпай жатыр, е? Кімде? Менде. Менде де дым дауыс шықпай. Мыналар дегендердің дауысы шықпай. Қыр, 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 қыр. Ой, мынау. О, нандар бытшын. Бәлә, мен мыналарды жеп тастаппын ғой. Короче, нанның бәрін жеп тауыстым. Ням, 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 ням. О, не тойып қалдым ғой. Аллаға шүкір. Керіп алып жеп аласың, короче. Е, тоқ болып кетті. Жоғары. Е, томпақ болып кеттім ғой. Е, көк бөлме жұмыс қой. Секіріп кетемін. Ой, Ей, үйде зомби қаптады. Үйде деген айтқан, мені өлтіріп олар. Маған көмектесейін, мен мына машинаны өлтіре алмай жатырмын. О, әрең өлді ғой. Шаңыразы мені өлтіріп кетті. Кет үйдің үйдегі Мен барлығын дейтін өлтіріп шығамыз біз, жүрейік. Flame gun ымды дайындап отырайын деп па? Короче, қылышыңды ал. О. Қылышыңды ал. Че-то мен мына қылышымды аламын ғой деймін. Қайсы? Мынаны ала саламын ғой деймін. Маған берші соны кән. Бер тұршы. Не? Сол қылышты берші маған. Ма, ма. Атып көрсесем бұл қылышпен. Вообще бүйтіп ұрып көрсесем. Ой, ұрып көрсе дегенде енді. Бүйтіп бастыр, бастыр. Ебать, Ебать, па? атылады. Иә. Мә. Еще біреумен өлтіріп тастайды ғой. Е, маған. Да, құры. Да, мынау немене қадалып қалған? Бәсеңде бәрі кіріп жүр. Терезе ашық қой. Бәсе. Е, мына жақта. Біздің үйде негізі факел тұр ғой. Блять, мына машина өлмейді екен да. Ой, бір гүлі, бір гүл. Вот, сен ал, сен өлтірдің. Екінші этажға кет. Ойбай, екінші этажда. Ебать. Оу, скелет. Ассалаумағалейкум. Сөйтсем мен видеоны да басамын. Е, мынау немене ақ менің үстіме секіріп тұр, е? Еще заттардың бәрі түседі ғой, скелет те анандай. Оқ, ә, не, неден о, садақ болса, ол сол садақ түседі ғой. Бақ, Мынаны қара, бір садағын аласың ғой. Екінші садағын аласың ғой, бұлар шамалы болып тұрады, ә? Мынандай болып тұрады, ә? Қарсы, бұл осыған былай қоссаң, міне, қосылады. Деп айтпа? Крипер, мына жер екінші этажы. Бәрін өлтіріп жатырмын, сен болса қаңғып жүрсің я. Немене ақтан қағып жүр екен мен? Мен де астыңғы этажға түсіп жатқандардың бәрін өлтіріп жатырмын ғой. Бәсе, немене ақ келе береді десем, мына жерде ал освещение жоқ, факел жоқ. О, Е, бәсе, ақ келе береді дейсің. Терезе ашық қой жақта. Свет жоқ қойшы. Кән терезе. Ана жерде жүр, көрсетемін мен саған. Кән. Жүр. Не, бөлмелерімізді істеу керек. Тоқташы. Е, сен аны қаңғып жүргенше бөлмемізді істемедік па, досым? Достар, бүгін біздер дейтін нені істейміз? Үйімізде, короче, кешіріңіздер, Үйіміздің бәрін ханымдар мен істейміз. мырзалар, біз енді анандай видео істей алмаймыз. Кешіріңдер. Әшейін бөлме істейтін видео бұл енді. Кеттім мен бөлмем. Қара бөлме менікі ма? Иә, тоқта, тоқта, Ера. Қайсы? Мынау сенікі да ше, мынау сенікі. Мен көрсетіп тұрған сенікі. Мхм. Ал көк сенікі, білем. Ә, міне, мынау Рамазандікі сенің қасыңдағы. Аха. Қайсы? Қандай түсті онікі? Сенің дәл қасыңдағы. Сенің дәл қасыңда тұр ғой, иә. Анау. Иә, қандай түсті? Қара ғой сенің дәл қасыңда. Бұнікі аппақ қой. Қой, Иә. қап-қара ғой, е. А, иә. Қара ақ, қара ақ. О, Рамазан бірақ бізбен ойнамайтын шығар. Қазір. Ойнамай кетті ол да. Ойнамайтын шығар, білмеймін. Ол ойнамады да кетті ғой. Білмеймін енді ойнай ма. Мына көк үлкен енді менікі. Үлкен қылып өзіме әдейі жасап алдым. Е, короче, Енді Қыздармен сендердікі танысатын сыймады. кезде- Сендер е, бір төсек қойып қояйын бір қызбен таныспағанда жататын. ие қызың бола ма? Ә, білмеймін, босады негізі, алба. Қыз танысып алсам жатады да қасында. Сонда сол егер де шын өмірде таныссаң, Е, осы мирге кіргізесің ба? Иә. Таган. Егер де шынымен таныссаң, Иә, конечно. Мынау ма есік, мынау терезе ғой. Мейірім бөлмесінің бәрі терезе, терезе, есік жоқ. Шығып қойған бөлме. Ой, мен мынаны. Ой, у, мен мынаны. Ой, у. Керек мыналар. Серый бетонмен болмаса болмайды еш жер. Мен бөлме Мейірім істеп тастаған. Да? Мен бөлмені сындырып жатырмын. Так қояйық хотя. Мен бөлмемді істеймін қазір. Давай-ка, әркім өз бөлмемізді көрсетіп шығамыз. Сен бірінші көрсетесің ба? Сенікі зор жақты. Таңғалайын деп тұрмын да мен. Еба, не мен көрсетеді екенмін да. Сен Не, көрсетсең мен көрсетеді екенмін да. Сен көрсетші, блядь. Кете. Бля. Көрсетесің мен ашта деп. Ей, столган. Стол қай жерде еді? Стол. Ей, столды білмейсің ба? Отыратын, отыратын. Есімнен шығып кетті енді. Ма? Қай жерде тұратын еді? Е? Ол ұмыт бар ғой. Өзім ұмытып қалдым. Мынау не? Мынау не? Қайсы? Мынау? Білмеймін, бір оқ қой тұр. Шығып қойған, пытынан шыққандай. Мачине аммо деп тұр ғой. Оля. Сол. Мен тұр ғой. А, ой, есімнен шығып кетті ғой мен. Не қыласың оны? Енді компьютер болмай ма? Қалай істейсің компьютерсін? Әшейін басқанда ана ашылатын плита қоямын. И оның қасына сурет қойып қоямын. Маған істеп берші. Өзің істей алмайсың ба не? Иә, істей алмаймын. Бля, ұят қой. Иә, мен істей алмаймын, иә. Иә, Мынаны қара, мынау бар емес па? Осыны жеуге болады. Иә, білем. Өліп күлдің ғой, өліп. Неге белый бота, бет, бота, ой, бетон менде толып тұр. Өйткені сен пытыңа түсіп жатсың. Не, бүйтіп отыршы. А? Қалай, қалай? Бүйтіп отыршы. А, олай отпақ қояйын, иә? Позорын шығарып жатырмын мен сені. Жыныма тиіп жатсың, ей. Сен позорын шығару керек. Там, evet, істеген істеген жоқпын, бауырым. Не істедің? Ішімдегі дәурім. Тыштым. Мен ештеңе істеген жоқпын. Не істедің? Бөлмеме келіп қарама қой. Мен Неге? бөлмеме бытышын шығардым. Неге? Енді Қарайын ба? күлесің да, иә, енді. Жоқ, күлмеймін, күлмеймін. Қара. Маған бәрі. Бол. Міне ештеңе болмаған. Дұрыс ма? Әшейін өзімен өзі сондай да. Немен, немен? Сен басың. Мен әлі дым істеген жоқпын. Ой, әшейін. Сен Деп қоямыз. сен бәпір істемейсің да? Енді істемейсің, істемейсің. Мен үйімнің украшениясын істеп жатырмын деп қойсам. А, Помнишь, помнишь. Короче, мен есік істеп алайыншы. Мен былай қойып қояйын ба деп тұрмын да, иә, қой. Аяқ қоя бер. Қойшы бірақ. Ой, бұны қоймасай. Мам, қойсай. Мұнда анандай басатындар қойып қой, иә. Мындай бәсе. Жабыл. Ашыл. Жабыл. Ашыл. Жабыл. Қайта кайф. Ашыл. Істеп Жабыл. компьютер істей алатын болсаң. Ема, мен істеп жатырмын міне әлі. Мен столым ағаштан болсын, давай. Сезіп кеттім. Бір жерде отырайықшы, көзім ауырып кетті цементте. Ана диванда отырайықшы, көзім ауырып жатыр. Бей, бүйтіп отырамын мен. Ауырып кетті. Ана жерде отырайықшы. Көтен айналып кетті ғой деп қойсай. Ана жерде отырайықшы. Отыра берші. Жүрші. Мен қазір барам. Бара берсем, мен қазір барамын. Рамазан бөлмесін, мен қазір Рамазан бөлмесіне кіріп шығайыншы. Рамазан бөлмесінде дым жоқ қой әзірге. Рамазан бөлмесіне әзірге дым жоқ. Рамазан бөлмесіне әшейін кіріп шығамын. Енді сенің дауысың естілмей қалды. Әзірше кіріп шықтым. И біздің үйге крипер кіріп кетті. А я крипер кірсе кірсем, жаман бәлем. Тоқташы, өлтірмеші та, мен мына қалай не істейтінін көрейік. Ой. Енді вообще кірмейсің, короче. Рамазан бөлмесіне кірмей тұршы, братан. Вот кіре берсін. Рамазан бөлмесіне кіріп шық. Сөйтіп көресің. Не істеп тастаған? Рамазан әйтеуір өзі бір бәле қылып істейді. Мен миымды ашып тастайды. Енді Рамазан бөлмесін көргім келмейді, короче. Пердемен жауып тастайық. Вот, короче. Мынау перде ма? Жоқ. Тук тук тук. Терезесін жауып тастаған. Қарасаң терезеге. Тук тук тук. Ух ты! Ты че, ма? Сен бөлмеңді істеп отырсың. А, жоқ, әлі емес. Сен бөлмеңді істеп болғаннан кейін әркім өз бөлмесін көрсетіп шықсын да. Неге мен Сен бірінші? бірінші көрсетесің ба, мен ба? Сен ба? Давай мен бірінші көрсетейін. Мен әлі болдым ба, не? Так, істесең, сен бөлмеңді істеп жатрсың ғой. Бөлмеңді бір көріп шығайын. Ей, көрмей! Жоқ, ей. Мен үшін столын істеп жатырмын. Еба, стол зор ғой. Маған Әйтеуір өзім істеп алдым. Маған істеп берші. Тезірек. Ютубтан көрдім. Әшейін істеп та істеп берші. Қай жерге? Любой жаққа істе. Ей, кейін, кейін, кейін. Мен көруге болмайды ғой маған. Похуй, көрсең көре бер. Мен де сенікін көріп кеттім. Бітірейін деме бірінші. А, иә. Ой, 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 ой. Барып қоймайтын болдым ғой, достар. Мен бүйтуім керек қой ше. Короче, видео сау болыңыз, видео өшті, давай. Деп қоясың ба? Не? Деп алдап қоясың міне. Не? Мықты алдайды екенсің. Менікі былай терезем ашық тұрсын. Мен мынаны сындырамын, мынаны сындырамын деп нені сындырғанымды білмей қалдым. Мынаны сындырып тастадым деп, мынаны сындырып тастадым деп айтпа. Мынаны неге қойып жібере беремін мен? Қазір астындағы болып сынады ма? Ай. Нормально хотя бы. А я Никола, блин. Бір, екі, бір, екі, дұрыс. Че там? Че там? Мен телефоныма қарап жатсың, иә? Жоқ. Қараңғы жақта ойнаймын кеттім. Давай, мен көшеге кеттім. Деп шығып кете ма? Сәлем алейкум, тез істесең енді. А, терезе ит дегенше. Терезем ашық тұр менің. Ей, терезені маған ит істемей ақ қойшы, мен өзім күшті қылып істей саламын. Терезенің бәрін істей салайын. Өш, ей, сындыра салайын. Бір күшті өзім күшті терезе істеп аламын. Менен көріп алсың, иә? Жо, жо, жо. Менен көріп алдың ғой, ей. Жо, одан да зор істемей. Ей, бауырым, ішінде тауым жасай. Қоймаймын. Ебать жарсың. Бөлмені көргенде көресің ғой. Бауырым, ішінде тауым қойсаң. Қоймаймын, немене ақ қояды екенмін. Менікі басқаша, сен білмейсің менің бөлмем. Ей, кім менің бөлмем кім шыққан? Деревянный плит. Неге тропический? Мен оны тиктоктан көргенмін, а так. Дубовой. А. Короче, болды бәрі сенің ба? Бүйте салмасам, былай, былай. Бір плита ала салайық. Бір плит? Плита. Строительство. Строительство. Предметы, природа, строительство. Эй! Ой. Мен жөн қоя салайын ба? Эй, коврик. Короче, бәрі қазір мен бөлмемді не істеп жатырмын. Маған мешать етпесе болды. Смело Хотя, істейтін боламын. Каменный болады. Мен терезем дайын. Қанша Бала айтып жатыр. Мына жерде ма плиталар қай жерде? Немесе мына жерден көбін қоя салайыншы. Голубой коврик. Мен кеттім, қазір үшінші этажға барып келейін. Так, үшінші этажда. Короче, о, менде арақ. Бал ішу керек бізге. Кім бал? А, мен тұр екен ғой, как. Ой, заебал, алшы. А. Тун тун. О. Так, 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 так. Ой. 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 Так, бүйтіп алайық. Қазір жабыстаймыз. Так, мынаны алу керек. Нені? Ой. Басқасы жоқ па? Сындырсам шығып қалмай ма? Бола береді, бола береді, бола береді. Негізі былай істей салу керек те. Ой, хорош. Ай, рахмет. Осылай ноутымды істей салайын. Салам алейкум. Кетсем бола ма, братан? А, былай ма? Олай былай ма? А? Иә. Маған стул жасап берші, өзім ноутбук істеп аламын. Иә. Бұл негізі ноутбук емес та ше. Ой, я бән. Не болды сонда? Е, ба, сен сөйт, ноутбук істедің ғой, иә, Мира? Мгм. Бүйтіп қойсаң, қазір көрсетемін. Так, тұр, мен істеймін. Ей! Білемін. Ала тұрсын. О! Міне, болды. Найс. Ей! Анандай ше, несі болатын еді ғой? Бүйтіп. О, кнопка, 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 иә. Ну, Абайлап отыр, отыр, суретін түсіндірдім. Е, короче, давай, мен кеттім. Кеттім мен, давай. Е, бана не болып кетті? Найс. Теледидар қойып қоймаймын ба мен? Үйіңе свет қоймайсың ба? Қап-қараңғы ғой менің үйім. Қалай? Ой, Нормально менің үйім. бүйтіп алмасам болмай кетті. Ей, басқасы жоқ па? Нені? Картинаның. Е, кішігірім бір телевизор бола салсыншы. Өлә. Бір, екі. Мен бар екен. Үй, Слендермен кетейік. Эндермен деші. Е, Эндермен жоқ қой, жоқ болып кетті. Ал. Жоғалып та кетті ғой. Так, мен күте тұр. Менің бөлмеме ондай қоймай тұр. Мен өзім қояйын деп жатырмын. Не қоясың өзің? Қазір бірдеңе Мен қоямын. ортаға қойып кеттім. Ортада зор светтер. Білемін ғой мен. Факел қоясың ба сен? Мен қазір жоқ. А, осылай қойдың ба? Мен қазір қоямын. Қандай свет қоясың? Опа. Ой, әкең. Деп маған қарап тұрсың, қарасай. Жоқ, мен Маған қарап алып, өзінің бөлмесіне көшіріп, өзінің бөлмесіне сап алып. Мен білмеймін, бөлмеме уже свет қойған. Мен есігін ғана істейін деп жатсам. Мына жерін Ай, ертең осылай свет істеп аламын. деп біліп ем. Сен төсек қоймайсың ба өзіңе? Сен төсек қояйын деп жатыр ма? Есігін қоямын, орындық қоямын. Есігіңді қоясың, сөйтіп орындығын қоясың да. Болды ма? Төсегін қоймайын ба, не? Орындық қойып бере салайыншы. Құршы. Қандай орындық? Жаңа қара орындық. Ей, неге қап-қара? Сол өздері қара болады, өлтіре бермеш. Неге? Сол, ой, білә, өлтіре бермеш. Неге қап-қара? Білмеймін ғой енді соны. Өзінің қарасы, мындай көгі болу керек қой. Өз білмеймін. Тек далада емес бұл. Жоқ. Неге мына жақ қап-қара? Сондай ғой өзі. Кеш алдын бір түннен бері сондай ғой. Ә, көк еді. Ә, жоқ, ондай емес. Көк шығар. Короче, қойып қойдым үйіне. Бұл көрсетесің ба, көрсетпейсің ба үйіне? Әлі Мен күтемін. менің үйімде дым жоқ қой, күте тұрсай. Астында. Бля, ана жерде терезесін жауып Кухня істеу керек қой, е? А? Терезесін жаба сал. Е, жаба сал. Еба, естім ғой мен, қойсай. Бля, естіп тұрған жоқпын. Е, зомби қай кірейін деп жатырсың ғой? Деп өлтіреміз да, бір рет аламыз да. Өзің де кірмейсің, зомби. Былай, былай қойып қояйық. Ей. Былай, ей! Былай, ей! Бөлмеме. Ой, дұрыс қоя алмай жатыр. Орындықтар қоямын. Былай, ой! Былай. Ой, әке. Бар екен, мына жерге қоя саламын. Әкетай. Ой, әке. Әкешім. Әкешім. Қойыңызшы. Қойыңызшы. Ей, әке. Ой, ё-моё. Ардақты әке деп па? Ардақты әке. Сізді Ерасыл дейтін ағай деп па? Ай, Сен Ардақ. өзің не істеп жатсың? Мен ба төсек істейін деп жатырмын. Кухняға қашан істейміз? Е, осы екінші этажға кухня істейміз да. Астыға анандай пісіретін анау. Ебай, ебай, тақылсың ба дедім ғой. Орын жетіп тұр ма дедім ғой, ема. Сен шын ақ үлкен ғой. Бірақ ә, болады. Е, одан да бұл жер столдан керек қой бізге. Так, тоқта. Е, мына орта, мына орта жақ ше, Золтан болып тұрсын ба? Тоқташы. Дәу ше, ана адамды қой. Голубой, тоқта. А, ой, строительство, да? Ступенька. Ступенька. Е, амал жоқ, стол қоятын болсақ, мынандай стол қоямыз. Газ. Ана Так. Е, Деп осы өлдің. Қалаға барамыз. Атаң басы бар. Иә, саған бардық. Иә. Атаң басы бардық. Қашан барамыз? Айта бер, айта бер, айта бер. Иә, қалаға қашан барамыз, қалаға қашан барамыз? Қазір барамыз, өліп қалдың ба? Ебать, там, үй қайда кеттің, үй тоқтың, сәт менің. Үйге кетті бе. А, үйге ма, мен де үйге кеттім. Е, бітірейін деп жатырмын үйді. Ой, үйде дегенде Нені? бөлмені да? Бөлме, бөлме. А, мен кеттім ана бөлмеге, пока. Е, сен, ка, ка, бөлмеңе көретін Где-то кезде. глубоко. Үй көрмейді. Ей, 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 баспаш, баспаш, баспаш. Естіп тұрсың, естіп тұрсың. Ай, көріп қойдым мен. Бля, көріп қойдым ғой, иә. Жап жап, не ол? Мен. Тоқта, қарама, қарама, қарама. Бірінші менікі ба? Давай. Бірақ сен, е, қойшы, сенікі болсын, пожалуйста. Жүре ғой. Кеттік. Терезе бәрін қарап маған. Кисейін. Хоп. Терезе ғой, мынау нормально ғой, қайта кайф емес пе? Не болды? Ал сен кім кетті енді? Тоқтасай. Сандығында не бар екен? А, мақұл. О, Мына сандықта енді не бар? о, о. Қайта терезелер бар. Ой. Кеттік. Е, кәне анау бағана? Не бар? А, адамның несі тұратын. Е, Оны қаяққа қойғансың? Шақ қоймадым мен. Кәне көрсете. Е, болды, мен кеттім, мен сенің бөлмеңе. Тоқта, тоқта. Бля, Ерика шығып кете салам. Не болды? Тоқта. Бір, екі, үш, кір. Бірақ көшіріп алмашы. Бля, көшіріп алмашы. Артыңа қарап қой. Е, не болды? Артыма қарадым. Ана жаққа қара. Ебать, қалай істедің ба? Білмеймін. Жерде жатыр. Қайсы? Абалдым бірақ менде ол қазір жоқ. Өшіп тастадым. Ой, бля, айтпайсың ба маған, демейсің ба, нахуй. Ер, анан қара. Ана былай отырып алып видео түсіріп жатасың ғой. Аха. Сол кезде артында жап жасыл бір адамдардың артында жап жасыл болады ғой. А, қай жақта екеніңді ауыстырып, ауыстырып отыратын. Сондай ғой. Қалып қойшы ба? Жасап берейін ба? Е, Күте тұр. осыны ше. Менің артымнан келмейсің. Келмейсің, түсің ба? Білем ғой сен келетініңді, иә. Келейінші. Бля, дым да түспейді, шын айтамын. Е, білем ғой сен мені қазір көшіріп алатыныңды. Көшірмеймін, шын айтамын. Мен көшірмеймін, қай жақтасың? А, по-любому білмейсің ғой. Да? Е, айта салшы, бля, таппай қалдым. Жоғалып кеттім мен. Ауылда. Долбан! Деп өтірік айтасың. Қайдасың енді? Келейінші. Мен қазір келем. Ей, арама. Неғыпсың уже? Қарап отырайықшы. Ема, қарап отырасың ба не? Амал жоқ, таппай қалма сен. Еба, қарап отырады екенсің ғой. Е, қойшы, қарамашы, ебать. Бағана зат қайда? Не ол? Еба, қайда? Еба, қайда? Анау ма? Мен де іздейін басқа жерде. Табылсам менікі. Бля, мал екен шығып кетіп қалған. Все, ауылға на. Қазір баратырмын. Е, ауылда бол. Ауылда бол. Менің бөлмемде бол. Е, Күте тұр. Е, ештеңе сындырып жібермеші. Бірдеңе Мен сындырып жіберме. компьютердан PUBG ойнай тұрайыншы. Е, ноутбуктан не атсаң не? Аха. Ноутбук емес қой ол. О, хорош, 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 давай, давай. Эй. Қайдасың? Берге, на. О, қайда, қалай жаздың? Айта салшы. Қойшы, сен жасап аласың ғой. Ай, бәрі ғой. Қойшы. Айша, тұршы. Мақұл. Негізі не Ол үшін өзіме фабрика соғып алайын. Фабрика. Иә. Өзім фабрикамның қасына. Немесе кузница менің фабрикам. Екінші. Фабрикаң ба? Иә. Оны қалай істегенін айта салсай. Қазір келгенде өзің көресің. Бірақ келме әлі. Е, мен жүрмін ғой ше үйде. Бірінші этажы. Боялся потерять тебя во сне. Я бұл кузницаның үсті осындай ма, не? Ей, кузницаның үсті мынандай емес еді? Е, өзі сондай болып қалған. Бұндай емес еді, иә? Иә. Ой, мынандай. А, бұл керек емес, айтпашы. Е, тоқташы, мен телефоныма бір бәле түсті. Үйде телефоннан. Ана апаға айтсам, точно сенеді ғой. Ақша бар дейді. Е, мен ақша байлық болдым. Так, ақшаларды алып келейін енді. Е, ақша алып қойдым. Қандай жұмыс істейсің? Так, Аға, аға, бір минутқа кірсем бола ма? Болады, болады, кір. Короче, аға, М? қараңыз.